видеода мен сіздерге ақпараттық коммуникациялық технологиялар және ақпараттық қауіпсіздікті қамтамасыз ету саласындағы бірыңғай талаптарды іске асырудың негізгі принциптері туралы егжей-тегжейлі айтып беремін. Мемлекеттің ақпараттық саласының маңызды құрамдас бөлігі ретінде ақпараттық қауіпсіздікті және ақпаратты, оның ішінде құпия және дербес деректерді қамтамасыз етудің жалпы мақсаттары, міндеттері және негізгі бағыттары мемлекеттік дамудың және оның жұмыс істеуін қамтамасыз етудің жоғарғы деңгейлік құжаттарында айқындалған. Яғни, заңдарда, президенттің жолдаулары мен жарлықтарында, үкімет қаулыларында, сондай-ақ басқа да нормативтік құқықтық актілерде айқындалған. Осылайша, бірыңғай талаптар ақпараттандыру туралы заңның 6 бабының 3 тармақшасына сәйкес әзірленді және ақпараттық коммуникациялық технологиялар және ақпараттық қауіпсіздікті қамтамасыз ету саласындағы талаптарды айқындайды. Бірыңғай талаптардың ережелерін мемлекеттік және жергілікті атқарушы органдар, мемлекеттік заңды тұлғалар және квазимемлекеттік сектор субъектілері, мемлекеттік органдардың ақпараттық жүйелермен интеграцияланатын мемлекеттік емес ақпараттық жүйелердің иелері және иеленушілері, сондай-ақ ақпараттық коммуникациялық инфрақұрылымның аса маңызды объектілерінің иелері мен иеленушілері міндетті түрде қолдануы тиіс. Бірыңғай талаптардың мақсаты жоғарыда көрсетілген ақпараттандыру субъектілері ақпараттық коммуникациялық технологиялар және ақпараттық қауіпсіздікті қамтамасыз ету саласындағы міндетті түрде орындауға тиіс талаптарды белгілеу болып табылады. Әрі қарай, мен бірыңғай талаптардың негізгі тармақтарына тоқталып өтемін. Олардың бірі ақпараттық қауіпсіздік қызметін, яғни бөлімшесін ұйымдастыру болып табылады. Қазіргі уақытта көп жағдайда ақпараттандыру және ақпараттық коммуникациялық технологияларды дамыту саласындағы міндеттерді іске асыруды қолданыстағы ақпараттық технологиялар бөлімшесі, яғни IT бөлімшесі қамтамасыз етеді. Және бірыңғай талаптарға сәйкес ақпараттық қауіпсіздікті қамтамасыз ету жөніндегі негізгі қызметті, атап айтқанда, ақпараттық коммуникациялық технология құралдарын қолдануды мониторингтеу және талдау, ақпараттандыру объектілерін құру, сүйемелдеу және дамыту, ақпараттық жүйелерді енгізу және сүйемелдеу жөніндегі жұмыстарды үйлестіру және ақпараттық қауіпсіздік жөніндегі талаптарды іске асыруды жүзеге асыратын да осы ақпараттық технологиялар бөлімшесі. Ақпараттық қауіпсіздік бөлімшесін құру жөніндегі 30 тармақтың талабы ұйымның жұмыс істеп тұрған ұйымдық құрылымынан ақпараттық қауіпсіздік әкімшілерінің тиісті біліктілік дағдыларына ие, ұйымның басшысына тікелей бағынатын және бөлімшеге бөлімше қызметкерлеріне тиісті өкілеттіктер беру арқылы іске асырылады. Бұл ақпараттық қауіпсіздік аудитінің ішкі рәсімдерін жүргізу кезінде мүдделер қақтығысын болдырмау және ұйымның ақпараттық коммуникациялық инфрақұрылымның ақпараттық қауіпсіздік талаптары мен стандарттарына сәйкестігін тәуелсіз тексеруді қамтамасыз ету мақсатында қажет. Осылайша, IT бөлімшесінің жауапкершілік саласын ұйымдастырушылық және нормативтік құқықтық бөлу қамтамасыз етіледі. Оның нәтижесінде негізгі бөлімше ақпараттық жүйелердің, жабдықтардың жұмыс істеуін және оған жүктелген басқа да міндеттерді іске асыруды қамтамасыз ету жөніндегі функцияларды орындауды жалғастырады. Ал ақпараттық қауіпсіздік бөлімшесі бағдарламалық ақпараттық кешеннің, ақпараттық жүйелердің және соңғы пайдаланушылардың ақпараттық қауіпсіздігіне байланысты бөлігінде ұйымның үздіксіз жұмыс істеуіне қойылатын талаптарды қамтамасыз ету жөніндегі функцияларды іске асырады. Бұл слайдта ақпараттық қауіпсіздік бойынша техникалық құжаттамаға қойылатын талаптарға тоқталып өтемін. Ақпараттық қауіпсіздік бойынша техникалық құжаттама өз қызметінде мемлекеттік орган немесе ұйым басшылыққа алатын құжатталған қағидалардың, рәсімдердің, практикалық тәсілдердің немесе басшылық қағидаттарына 4 деңгейлік жүйесі түрінде құрылады. Ұйымның ақпараттық қауіпсіздік саясаты бірінші деңгейдегі құжат болып табылады және ақпараттық қауіпсіздікті қамтамасыз ету саласындағы мақсаттарды, міндеттерді, басшылық қағидаттары мен практикалық тәсілдерді айқындайды. Екінші деңгейдегі құжаттар тізбесіне ақпараттық қауіпсіздік саясатының талаптарын нақтылайтын құжаттар кіреді. Соның ішінде ақпараттық қауіпсіздік тәуекелдерін бағалау әдістемесі, ақпараттық өңдеу құралдарымен байланысты активтерді сәйкестендіру, жіктеу және таңбалау қағидалары, ішкі ақпараттық қауіпсіздік аудитін жүргізу қағидалары және тағы басқалары кіреді.
Үшінші деңгейдегі құжаттар ақпараттық қауіпсіздікті қамтамасыз ету процестері мен рәсімдерінің сипаттамаларын қамтиды. Соның ішінде ақпараттық қауіпсіздік қатерлері, тәуекелдері каталогы, ақпараттық қауіпсіздік қатерлерін өңдеу жоспары, ақпараттық резервтік көшіру және қалпына келтіру регламенті, әкімшінің ақпараттандыру объектісін сүйемелдеу жөніндегі басшылығы және тағы басқалары кіреді. Төртінші деңгейдегі құжаттар тізбесі орындалған рәсімдер мен жұмыстарды тіркеу және растау үшін пайдаланылатын жұмыс нысандарын, журналдарды, өтінімдерді, хаттамаларды және электрондық құжаттарды қоса алғанда басқа да құжаттарды қамтиды. Соның ішінде ақпараттық қауіпсіздік инциденттерін тіркеу және штаттан тыс оқиғаларды есепке алу журналы. Екінші, серверлік үй-жайларға кіру журналы. Үшінші, желілік ресурстардың осалдықтарын бағалауды жүргізу туралы есеп және тағы басқалары кіреді. Әрі қарай бірыңғай талаптардың үшінші тарауы ақпараттандыру объектілеріне қойылатын талаптарды қамтиды. Олар электрондық ақпараттық ресурстарға және интернет ресурстарға қойылатын талаптар, әзірленетін немесе сатып алынатын қолданбалы бағдарламалық жасақтамаға қойылатын талаптар, ақпараттық коммуникациялық инфрақұрылымға қойылатын талаптар, ақпараттық жүйеге қойылатын талаптар. Бұл талаптармен егжей-тегжейлі нормативтік құқықтық актінің өзінде таныса аласыздар. Келесі слайдта ақпараттық қауіпсіздік талаптарына сәйкестікке сынақтан өту туралы талапқа тоқталып өтемін. Ақпараттандыру туралы заңға сәйкес электрондық үкіметтің ақпараттандыру объектілері ақпараттық қауіпсіздік талаптарына сәйкестігіне сынақтан рәсімнен өтуі тиіс. Бұл слайдта ақпараттық қауіпсіздік талаптарына сәйкестігі міндетті сынауға жататын сынақ объектілері көрсетілген. Осыған ұқсас талап бірыңғай талаптарда да қамтылған. Сынақ рәсімінен өту алгоритмі цифрлық даму министрлігінің және мемлекеттік техникалық қызмет акционерлік қоғамның ресми интернет ресурстарында орналастырылған. Келесі слайдта мен интернетке қол жеткізудің бірыңғай шлюзі туралы айтатын боламын. ИКБШ дегеніміз не? Интернетке қол жеткізудің бірыңғай шлюзі интернетке қол жеткізу кезінде телекоммуникация желілерінің ақпараттық қауіпсіздігін қамтамасыз ететін Қазақстанның киберқалқаны жүйесінің құрамдас бөлігі болып табылады. Яғни бұл интернетке қол жеткізу кезінде телекоммуникация желілерін қорғауға арналған ақпараттық бағдарламалық кешен. ИКБШ арқасында интернетке қосылған кезде мемлекеттік органдардың электрондық ақпараттық ресурстарына санкцияланбаған қол жеткізу және зиянды әсер ету тәуекелдері айтарлықтай төмендейді. ИКБШ арқылы интернетке қосылу жөніндегі талаптар заңнамалық түрде айқындалған. Осылайша бірыңғай талаптардың 139 тармағының 9 тармақшасына сәйкес мемлекеттік органның немесе жергілікті атқарушы органдардың сыртқы шеңберінің локалдық жүйелеріндегі интернетке қосу тек ИКБШ арқылы ғана жүзеге асырылады. Арнаулы және құқық қорғау органдары жедел мақсаттарда қосуды қоспағанда интернетке өзге тәсілмен қосылуға жол берілмейді. ИКБШ-ға қалай қосылуға болады? Қосылу үшін интернетке кіру қызметтерін ұсынатын байланыс операторына жүгіну қажет. Бірыңғай талаптардың 128 тармағының 5 тармақшасына сәйкес қызметтік міндеттерді орындау кезінде жедел ақпарат алмасуды, яғни электрондық нысанда қызметтік хат алмасуды жүзеге асыру үшін тек ведомстволық қана электрондық пошта немесе лездік хабар алмасу қызметі және өзге де сервистерді қолдану қажет. Төтенше жағдай кезінде цифрлық даму министрлігі мемлекеттік және жергілікті атқарушы органдардың интернет ресурстарын мониторингтеу нәтижелері бойынша шетелдік пошта сервистерін пайдаланудың 363 фактісін анықтады. Бұл осы тармақты бұзу болып табылады. Анықталған бұзушылықтарды жою туралы ақпарат беру туралы сұраулар жолданды. Келіп түскен жауаптарға сәйкес 259 бұзушылық жойылды. Өз кезегінде мемлекет басшысының 2020 жылғы 4 наурыздағы цифрландыру мәселелері жөніндегі хаттамалық тапсырмасын орындау шеңберінде сіздерге ведомстволық пошта қызметтерімен қатар Mail.kz, Post.kz, Nur.kz және басқалары сияқты отандық пошта сервистерін пайдалануға мүмкіндік беретін бірыңғай талаптарға жоспарланған өзгерістер туралы хабарлаймын. Қорытындылай келе, коронавирус пандемиясы кезеңінде қашықтан жұмыс режиміне көшуге байланысты қауіпсіз қашықтан жұмыс істеуді ұйымдастыру бойынша келесі ұсынымдарды атап өткім келеді. Ұйым желісіне қашықтан қатынауды қатаң түрде 2 факторлы аутентификациямен пайдалану.
Келесі, корпоративтік желіге кіру үшін аралық серверлер арқылы қосылатын және авторизация мен аутентификацияны дербес жүргізетін бөгде сервистерді пайдаланбау, желіні сегменттеу және қатынасу құқығын бөлу, тіпті қашықтан пайдаланушылардың белсенділігі ұйымның периметрлік қорғаныс құралдарымен жабылған жөн. Үй компьютерлерімен жұмыс істеу кезінде корпоративтік ақпараттық жүйелерге терминалды қолжетімділікті немесе барлық орнатылған ақпараттық қорғау құралдары бар виртуалды жұмыс орындарын пайдалану ұсынылады. Электрондық поштаның екі факторлы аутентификациямен қорғалғанын тексеріңіз. Бұдан басқа, зиянды кодты детонациялау үшін оқшауланған ортаға күмәнді хаттарды жіберу үшін электрондық поштамен жұмыс істеу бойынша шешімді енгізу қажет. Қашықтан қол жеткізу үшін пайдаланылатын барлық қызметтер мен жабдықтарды жаңартылған микро бағдарламалар мен қауіпсіздік патчтарын бар жоғына тексеріңіз. Немесе бұл қызметтерге екі факторлы аутентификациямен қорғалған VPN арқылы қол жеткізуге болады. Пайдаланушылардың қашықтан әрекет ету журналдарының болуын және жүргізу мерзімін, сондай-ақ қайта аутентификациялау талабы мен белсенді емес қашықтан қосылу тайм-аутының болуын тексеру қажет. Сондай-ақ соңында ақпараттық қауіпсіздік бойынша талаптарды сақтамағаны үшін Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес әкімшілік жауапкершілік көзделгені туралы хабардар еткім келеді.